Tırkiye rejimi kosulsun. Parlament bugün soñgu otırısın ötkizdi. Deputattar da demalısqa jiberer aldındağı jıyında mäjlis törağası qorındılar. Ol täwelsizdiktin 30 jıldığı, referendum, pandemiyasında oqiğalarda aytıp, qabıldanğan zañdardıñ statistikasını tizbektet. Kemi 238 adam qaza bolğan qaŋtar oqiğasın söz arasında atağanı bolmasa egjey-tegjey toxtalmadı. Äriptestermen maqtanıp, prezidentti de maqtawdı umıtpadı. Memleket başısı Qasım Jomart Kemelovlu Tokayevtin jigerli şeşimderi elde teröristik soqqıdan aman alıp şıgıp, jağdaydı kısqa merzim içinde tıraqtandırdı. Bul bizdin elimiz ben memleketimizde saqtau jolındağı birden bir durus äri bayıptı şeşim boldı. Sessiyanın soñğı jıyını uzaqqa sozılmadı. Senat spikeri ündegen joq. Änuran ayta sala bäri sırtqa sıqtı. Nege qazaq? Nege Tokayev mırza? Жаңа жылдан кейінгі дүрбелең кезінде ұлынан айырылып қалған Шымкент тұрғынының сөзінше қаңтар қырғынын парламент жете талқыламаған. Алматыдағы алаңда ұлының қалай өлгенін біле алмай жүрген ана мұң зарымызға құлақ асқан ешкім жоқ дейді. Ұлдарымызды біз әше жер қойны тапсырдық деп Аллаға бір аманат деп қоямыз, бірақтан оның да сұрауы бар. Басымызды ойға да қырға да ұрып жатырмыз. Ешкім біздің сөзімізді жан айқайымызды тыңдап атқан жоқ. Қызылордада кеудесіне оқ тиіп өлген Жомарт Қойшымановтың жесірі де күйеуінің қазасына байланысты сауалы көп. Тергеуде әділ болмады деген әйелдің айтуынша, қаңтар қырғынын зерттеуге парламент құлықсыздау көрінген. Сол бізде ойланып жатырмыз, неге осы кісілер депутаттар осы іске араласпай жатыр деп. Жалпы Алтайдан бері сол жатқанына қарағанда, менің өзім ойымша бір үлкен жақтан, жоғары жақтан бір үлкен шешімді, ямаса бұйрықты күтіп отырған сияқты. Халықты ашындырып жатыр. Қырғынның өткеніне 6 айға жуықтаса да мәжіліс қаңтар оқиғасы бойынша наурызда бір рет парламенттік тыңдау өткізді. Бірнеше депутаты түрмелерге барып, абақтыларды аралады. Бірақ көбі оқиғаны құзырлы органдар тергеп жатқанын кедергі болмауды айтады. Тергеудің қорытындысы шығуға жет қой. Содан кейін барып, біз халықаралық тергеу болады ма, жоқ әділетсіз тергеу болды ма, сондай мәселелерді кейін көтеруіміз қажет деп есептеймін. На многие эти вопросы ответы были даны. Бұл сұрақтардың көпшілігіне жауап берілді. Жақында ғана Ішкі істер министрлігі мен прокуратура бұл мәселе төңірегінде айтты. Әзірге осы жеткілікті. Пока этого хватает. Енді бар тергеудің қазіргі жүріп жатқан кейбіреулері засекречены, өзіңіз білесіз. Әлі де көтерілетін мәселе бұл. Депутаттың әлі дегені қашан екені белгісіз. Олар парламент үйіне енді 2 айдан соң оралады. Оған дейін қаңтар оқиғасының тергеуде бір жақты болып қалар. Өткен ішкі істер министрлігі президент тергеусін 42-ке дейін аяқтауды тапсырғанын айтқан. Нұргүл Табаева, Кенжетай Ақсейітов, Азат Ньюс.